Қазақстан құрылысшылар одағы тұрғын үй кезегіндегілерге жалға берілетін пәтерлердің шаршы метрінің бағасын көтеруді ұсынды. Айтуларынша қазіргі құны тым төмен, сондықтан шығыны да шаш етектен. Өкінішке орай шаршы метрдің қазіргі бағасы нарық бағасымен үйлесімді емес. Сондықтан біздің одақ жалға берілетін тұрғын үй салушылардан сатып алу құнын 380 мың теңгеге арттыруды ұсынады. Құрылысшылар одағына жергілікті атқарушы органдар жалға берілетін тұрғын үйді нарықтағы бағадан арзанға сатып алады деп компаниялар көп шағымданады екен. Қарыштап дамып, қалта толтырып пайда таба алмай жүргендерінде сонымен байланыстырып отыр. Құрылысшылар тұрғын үйлерді мемлекеттік бағдарлама бойынша жаңалау, жөндеу немесе сүріп жаңасын салу жұмыстарында да проблемалар барын айтады. Елімізде тұрғын үй қорының 30% әбден ескірген және апатты жағдайда, әсіресе 1980 жылға дейін салынып тозығы жеткен үйлерді сүруде мемлекет пен бизнесте ортақ бір механизм болса деген тілектер бар. Әрине, әкімдіктерде ескі үйлерді реновациялауда белгілі бір жоспар бар. Бірақ нақты мемлекеттік концептуалдық бағыт ортақ талап жоқ. Нақты механизм болмаған соң жекелеген үйлерді сүруге келгенде баспана иелері спекуляцияға айналдырып жібереді. Әбден ескіріп құлағалы тұрған үйлерді сатып алып саудалайтындар да бар.